Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тоғымбаева. Қазақстан еңбек нарығындағы тиімділік көрсеткіші бойынша 5 жылда 6 позицияға көтерілген. Бәсекеге қабілеттілік рейтингінде біз 15-ші орындамыз. Бұл Давоста өткен соңғы халықаралық экономикалық форум нәтижесінде белгілі болған мәлімет. Бүгінде халықты жұмыспен қамту деңгейі өсіп, жұмыссыздық көрсеткіші төмендеп келеді дейді мамандар. Алайда еңбек нарығына әлемдегі экономикалық және демографиялық жағдайлардың да әсер етпей қоймайтыны сөзсіз. Алдағы жылдары қандай мамандықтар сұранысқа ие болады? Бүгінгі шығарылымда еңбек ресурстарын арнаймыз. Халықаралық еңбек ұйымының есебінше әлемде жұмыссыздық көрсеткіші 5,9% деңгейінде. 2-ші 90-ның қорытындысы бойынша біздің елде еңбекке қабілетті азаматтардың арасындағы бұл көрсеткіш 5%-ді құрап отыр. Бұл шамамен 500 мың қазақстандық деген сөз. Еңбекпен қамту мәселелері бойынша ақпараттық сараптамалық орталықтың мамандары алдағы жылдары еңбекке жарамды тұрғындардың саны азаятынын алға тартады. Оған басты себеп туу көрсеткішінің төмендеуі. Значительно снизилось количество людей, входящих на рынок труда. Еңбек нарығында жұмыс істейтін тұрғындар саны азайды. Оған 2000 жылдардың басындағы демографиялық жағдай себеп. 2021 жылға қарай көрсеткіш жоғарылап, 2030 жылы тіпті жақсы үрдіс байқалады. Ал егер қазір жұмыс еңбектеніп жатқан халықтардың жайы турасында айтсақ, дүниежүзілік экономикалық форумның бәсекеге қабілеттік рейтингі нәтижесінде шығарылған қорытындыға қарасақ, Қазақстан 15-ші орында. Еңбек нарығындағы тиімділік бойынша соңғы 5 жылда біз 6 позицияға көтерілдік. Жақсы көрсеткіш. Еңбек нарығында оң динамика байқалады. Жұмыссыздықтар көрсеткіші төмендеп келеді. Сарапшылардың болжамынша әлемдік еңбек нарығында алдағы 5 жылда жаңа жұмыс орындары негізінен қызмет көрсету саласында ашылады. Өндіріс секторында жұмыс істейтіндер үлесі 2020 жылға қарай 12%-ға дейін төмендейді. Біздің елімізде сол баяғы мұғалімдер, дәрігерлер, әкімшілік басқару қызметкерлері мен құрылысшылар нарықта сұранысқа ие болып қала береді. Вообще, если связывать с мировыми тенденциями, сегодня в мире... Жалпы әлемдік үрдістерге қарасақ, жағдай келесідей. Егер біліктілігі бойынша талдау жасасақ, кәсіби машығы төмен қызметкерлер үлесі 45%, орта деңгейлілері 37% болса, жоғары квалификациясы бар қызметкерлер шамамен 18%-ді құрап отыр. Қызмет көрсету саласындағы үрдістер сақталады. Алайда, аграрлы секторда жұмыс істейтіндер саны азаяды. Ал біздің елімізде жүргізілген статистикаға сүйенсек, ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істейтіндер саны 1,9 миллион адамды құраған. 2-ші 90-ның қорытындысы бойынша бұл көрсеткіш 1,6%. Қызмет көрсету саласы барлық рекордтарды жаңартуда. Сонымен қатар, білім саласының қызметкерлеріне де сұраныс артпақ. Бұрынғы мұғалімдердің орнына жаңа буын қажет болады. Ол кезде халық саны да көбейе бастайды. Оны да ескеру қажет. Бұдан басқа, транспорт саласындағы жұмысшылар да нарыққа қажет болады. Бұл жолдар жүйесінің дамуына байланысты. Дүниежүзінде жұмыс күшінің 1/3 бөлігі қызмет көрсету саласында еңбек етеді. Отандық жұмыс берушілердің сөзіне сүйенсек, басты мәселе қызметкердің қажетті біліктілігінің жоқтығында болып отыр. Елге қарапайым жұмысшы кадрлар ауадай қажет. Потребность не система образования или даже... Нарық сұраныс тудырады. Білім жүйесі, адам, еңбек нарығы емес. Бар ережені жұмыс беруші жасайды. Жоғары дәрежелі еңбек күші – бұл экономика негізі. Оқу ордаларының тәмамдаған қызметкерлерге деген сұраныс 15-20% шамасында. Ал қалғаны тиісті дәрежедегі білімі жоқ мамандар. Сондықтан мен қазірден жастарға айтқым келеді. Экономист, заңгер қызметкерінен гөрі, токар, дәнекерлеуші мамандары нарықта аса үлкен сұранысқа ие. Олардың жалақысы да айтарлықтай жоғары. Ал бүгінгі заңгер мен экономистер қайтадан біліктіліктерін шыңдап, басқа мамандықтың тілін игеріп жатыр. Білім жүйесі мен еңбек нарығының арасында мықты байланыс болу керек. Барлық әлемде солай. Еңбек нарығы білім жүйесіне қандай мамандар тапшы екенін айтады. Содан кейін тиісті шаралар қабылданып, белгілі бір мамандықтарға басымдық беріледі. Бүгінгі компаниялар өз қаржысы есебінен керекті мамандарды оқытып та алып жатыр емес пе? Болжам бойынша 2030 жылға қарай еліміздегі тұрғындар саны 20 миллион 300 мың адамнан асады. Бұл кезде еңбек нарығы да жаңа өсім шегіне жетуі тиіс. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24 кезе сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.